Қазақ хандығының 550 жылдық мерейлі мерекесіне арналған дүбірлі той алыстағы ағайының да делебесін қоздырып, шат-шадыман қуанышқа бөлеуде. Бұл тойға келе алмаған Анадолы жеріндегі қандастарымыз алты алашқа ортақ ұлық мерекемен бүкіл қазақ елін құттықтап, арнамыздың Түркиядағы меншікті тілшісіне ақжарма тілектерін ақтарды. Биыл Түркияда елшілік пен қазақ диаспорасының ұйытқы болуымен Қазақ хандығының 550 жылдығы кең көлемде тойланды. Ел астанасы Анкарада түріктің танымал саясаткерлері, зиялы қауым өкілдері мен студент жастардың қатысуымен ғылыми практикалық конференция ұйымдастырылса, Стамбул қаласында дәстүрлі мәдени спорттық іс-шаралар өткізілді. Осылайша қазақтың сан ғасырлық тарихы мен салт-дәстүрін шартарапқа кеңінен насихаттап, ел назарын аударуға тырыстық, дейді Мямыр Сиам көркем өнер университетінің профессоры, шоқантанушы Әбдуахап Қара. Қазақ хандығы бір ғалымдан есептеуінше 3000 жылдық тарихта 110 түркі мемлекет құрылыпты. Сол 110 мемлекеттің ішінде Қазақ хандығы 4-ші орында. Сонда Қазақ хандығы 382 жыл, 4 ғасырға өмір сүргендігімен ерекшеленеді. Және ұлан ғайыр жерді алып жатыр, 2 миллион 724 мін шаршы метр. Бұл жағын алса қазір әлемде 9-ші мемлекет. Сондықтан бұл бізім аталарымыздың елін көрсетеді. Ұзақ уақыт өмір сүрген және ұлан ғайыр жерді қорғап тұрған аталарымыз мықты болған, біз сол ұрпақтарымыз. Осы мықтылығы біздің келесі ұрпақтар біліп жатса, біздің мәңгел идеямызға да сол жасататын күштерге ерекше жер бітетін болады. Қазақ хандығының 550 жылдығы бүтін әлемдегі қазақтардың мейрамы. Сондықтан осы Түркияда қазақтар атынан мен Қазақстанға атамекенге осы той арқалы, осы мереке арқалы тойларын құттықтап, мерекелерін құттықтап, сағыныш сәлем жіберемін.